Сочидегі қысқы олимпиадада қазақстандық спортшылардың киімі қандай болады және киелі бесіктің қадырын кім түсіріп жүр? Әлеуметтік желілерде бүгін осы мәселелер талқыға түсті. Кеш жарық Кәусар, ел намысын қорғайтын спортшыларымыздың киім үлгісі қалай екен, көңілден шыға ма? Армарт тестер. Ең ірі спорт додасына аттанғалы отырған Қазақстан құрамасының киімдерін тігуге бұйыл дизайнерлер мен тарихшылар қатар кірісіпті. Онда еліміздің туы, елтаңбасы және таш жазулары бейнеленген. Авторлар қазақ ою-өрнек, алтын адамды тіпті тіл көзден сақтайтын тұмарды салуды да ұмытпапты. Киімнің барлық жиынтығының құны 500-600 мыңға жетіп қалады екен. Бірақ желдегі көзі қарақты қауым оның да кемшілігін байқап қалыпты. Өйткені киімнің көкірек тұсында Сочи Ру деген ресейлік домен жазылған жарнама жасалып тұр. Дәл сол жазу ресейліктердің өз киімдерінде де бар. Ал Фейсбуктегі халық формағандай болса да, ел үмітін үкілеген спортшылар өзі бабында болса екен дейді. Қымбат болса бола берсін, кімнің көмейінде кетпеген тиын-тебен алтын әкелсе болды, спортшыларымызға сәттілік тілейміз. Еліміздің көк байрағы әлем алдында көтеріліп, әнұранымызды шырқатып қайтуларына тілектеспін. Ғаламтордағы енді бір жұрт бесіктің қадырын ұмыттық деп шар құрып жатыр. Шын мәнінде бесік қазақ үшін киелі зат, ал басқасы басқа, дәстүрге берік Шымкентте біреулер сол бесікті қоқысқа лақтырып тастапты. Ашынған мақала авторы ол әрбір шаңырақтың төрінде тұру керек деп жазыпты. Оқырмандар да орынды пікір білдірген. Біздің бесікті қазір Америкада пайдалана бастапты. Өйткені бір ғалымы бесікте жатқан нәресте ана құрсағындағыдай жинақы әрі жылы жататын дәлелдеп шыққан көрінеді. Есесіне Тараздық аталар үлгі боларлық лағатты іс жасады. Олар құрған ардагерлер ансамблі халық әндерін терме күйлерді шырқайды. Әншілердің ең жасы 63-те, үлкені 85-тегі қария екен. Ал менің еншімдегі уақыт осымен тәмам. Әріптестер, сөз сіздерде. Рахмет, Кәусар.